егін бітік шықсын деп Бесқарғай ауданының шаруалары көктемгі дала жұмыстарын бастады. Осы айдың соңына дейін толықтай дақылдарды егіп аяқтамақ. Биыл облыстағы егіс алаңдарының жалпы көлемі 1,4 миллион гектарды құрайды. Соның 60 мыңнан аса гектары Бесқарғай ауданының шаруаларына тиесілі. Осы орайда Баскөл ауылдық округіне қарасты Қарағайлы ауылында арнайы семинар өтті. Жиынға сол аймақтағы 80-нен аса шаруалар қатысты. Тәжірибе алмасу мақсатында ұйымдастырылған жиын жайлы Медет Жұмабай тарқатады. Жердің дұрыс өңделіп, егіннің бітік шықпағы ең әуелі қолдағы техникаға байланысты. Семинарға қатысушылар Биагро Груф жеке шаруашылық серіктестігінің техникаларымен танысты. Қазақстанда құралған бірліктердің жай-күйінен ақпар алды. Білікті мамандардың кеңесіне құлақ түрді. Трактор 450 лошадиных сил. Бұл тракторда 450 ваттың күші бар. 6 цилиндрлі, 12 литрлі қозғалтқыш жұмыс істейді. Сондай-ақ, сіздер байқадыңыздар ма, байқамадыңыздар ма? Трактордың ерекшелігі сыртқы қаптамасы өте берік. Жалпы Биай Агро Груп жеке шаруашылық серіктестігінде 21 ауылдық шаруашылық техникасы бар. Бұл бірліктерге мамандар әрдайым күтім жасап отырады, бұзылған жерлерін уақытылы ауыстырады. Серіктестік басшысы Талғат Әубәкіров аталған шаруашылықты әлі де кеңейтуді көздеп отырғанын айтады. Наше хозяйство образовано в 2017 году. Біздің шаруашылық әлі жас деуге болады. Біз осында 2018 жылы келдік. Қазіргі уақытта бізде 12 Беларусь, 6 Ағарыс комбайны бар. Барлығы жаңа деп айта аламыз. Жұмысшыларымыз да жұмыс істеуге дайын. Аталған кәсіпорында қазіргі уақытта 9 тұқым сақтайтын қойма бар. Алдағы уақытта қосымша тағы 2-ін салу жоспарлануда. Бұл орындарда тәулігіне 100 тонна тұқым кептіріледі. Жалпы өткен жылы ауданға ауыл шаруашылығы саласына 1 миллиардтан астам инвестиция тартылған. Оның 800 миллионы Биай Агро Груп жеке шаруашылық серіктестігінің үлесіне берілді. Бұл салынған инвестицияның ең көп бөлігін құрайды. Бүгінгі күні Бесқарғай ауданында көктемгі егіс алқабы қарқынды жүріп жатыр. Егіс алқабының көлемі 60610 гектарды құрайды. Оның ішінде дәнді дақылдар 22 мың гектар құрайды, майлы дақылдар 23 мың гектар, азық дақылдары 4 мың гектарды құрайды, және де бір жылдық шөптерді 7 мың, көп жылдық 3 мың гектарды құрайды. Жалпы ауданда 90-ға жуық егіс жұмыстарымен айналысатын шаруа қожалығы бар. Шаруалар сәтін салса, алдағы жазды шығынсыз өткізуді көздеп отырмыз дейді. Ол үшін көктемгі дала жұмыстарына дайындық ойдағыдай болуы ләзім. Биылғы жыл табысты болады деген сенімде. Үкімет тарапынан жыл сайын қолдау көмектесіп жатыр. Енді жаңа айтқандай, техникалар алынып жатыр жыл сайын. Тұқым жағынан енді субсидияларын нелерін қайтарып жатыр, алғаннан субсидия сатып алғаннан кейін. Және де жаңағы кендала программа бойынша тағы да жеңілдетілген несиелер беріліп жатыр шаруаларға, беген ауылдың шаруаларына. Енді сол себептен біз осы күнгі 100% егін алқаптарын өзі егіп бітірді бүгінгі таңда. Аудандағы егістік жерлерін тиімді игеруге арналған семинар Әрмен Қарай мәдениет үйінде жалғасты. Жиын барысында шаруалар тарапынан әртүрлі сұрақтар қойылды. Аудан әкімі әзірге түйткілді мәселенің жоқ екенін айтып, қиындықтар туа қалса дер кезінде шешіліп отыратынын айтты. Сондай-ақ игерілмей жатқан жерлер үкіметке қайтарылу керектігін де тілге тиек етті. Ауданда 104.925 гектар жерде 490 шаруа және фермер шаруашылықтары жұмыс істейді. 119.628 гектар жерде 33 жаңағы юридический ректорлар 33 заңды тұлғалар жұмыс жасайды. Өкінішке орай осы орай шаруашылықтардың кейбір басшылары өздеріне берілген жерлерді ұтымды пайдалану міндеттерін орындауға немқұрайлы қарап жаңағыдай мемлекеттен алған жерді дұрыс пайдалану. Жиын барысында 5-ші маусымда өтетін референдум жайында да сөз қозғалды. Ел президентінің жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы атты жолдауында айтылған ойлар түсіндірілді. Ата заңға енгізілетін өзгерістердің маңыздылығы баяндалды. Медет Жұмабай, Ерсайын Сәттібаев, Алтай Ақпарат.